Енді ретмен президент Қасым Жомарт Тоқаев бірқатар спортшының мемлекеттік наградалар мен марапаттары. Мемлекет басшысының жарлығына сәйкес Токио Олимпиадасындағы жоғарғы спорттық жетістіктер үшін Елдос Сметов 3-ші дәрежелі Барыс орденмен, Зүлфия Чинжанло 2-ші дәрежелі Достық орденмен марапатталды. Дархан Асәділов, София Бирульцева, Сәкен Бибосынов, Қаншыбек Қоңқабаев, Нұрислам Санаев және Игорь Сонға құрмет ордені табысталды. Мемлекет хатшы Қырымбек Көшербай спортшыларға осы наградаларын табыстады. Жүлдегілерге 31 миллион теңгенің сертификаты берілді. Еркін күресен 57 келі салмақта қола медаль алған Нұрислам Санаев бұл қаражатты түгелде қайырымдылыққа жұмсайтын жеткізді. 30 жастағы палуан ақшаны науқас балалардың еміне беріп, тұрмысы төмен отбасыларға көмектеспек. Сонымен бірге спортшылардың бапкерлері де марапатталды. Жаттықтырушыларға 25 миллион теңгенің сертификаты тапсырылды. Я все свои премию адам. Алған сияқымның бәрін 75 мың долларды науқас балалар мен тұрмысы төмен отбасыларға сыйлайым. Менің арманым орындалды. Олимпиада жүлдегері атандым. Қомақты ақша балаларға өмір сыйласын. Токио Олимпиадасы еліміздегі спорт саласының шынайы бет-бейнесін ашып, ондағы ахуалдың қандай екенін анық көрсетті. Спорт саласына шұғыл реформа қажеттілігі көрініп тұр. Бұл ретте жанкүйерлердің сын-ескертпелері халықтың талабы орынды деп санаймыз. Сондықтан Токио Олимпиадасынан сабақ алып, қорытынды шығаруымыз қажет.